Жанлы радио тағдым ете. Бұл медине, оны хатırlaysызмы? О пек чоқ вақытны интернетте кечеререк оқуй чалыша ичтимаи ағларны көзден кечере. О чоқтан берлі бір блогерның язғанларны тақып етіп келе. Өз сайфесінде шу инсан өзінің зенгін аятыны, палы люкс арабасы, сеяхатлар, мод дүканларда япқан алыш-верішлерні көстеріп тұра. Бұл мувафақиетнің көрініші мединенің дыққатыны чеке. Бұңа насыл ирішмек мүмкіндір ажыба? Соңында не олғаныны білмек істесеңіз, соңына же сейір етіңіз. Бұл себептен шу блогерның курсыны сатын ала. Ләкин соңында инфодоландырыжы тузағына түшкенini фарқ ете. Кімсеге ичбір файда кетірмейжек тренинг, онлайн курс ве дігер огретічі малюматларны сатқан инсанларға инфодоландырыжы дейлер. Муштері тапмақ мақсадынен олар дүлбер аят ресімлеріні яратып инсанларға көстерелер. Олар шахси мувафақиетнің сырларына açып бермек үшін пара ала ве әркезнен пайлаша білелер. Инфодоландырыжылар инсанлар үшін телукеледір. Чүнки олар сіздің параңыз иле вақтыңызны бошына масраф етелер. Шу курслар бом-бош олғаны үшін сізге не файда кетіре, не де сізні мувафақиетлі инсан япа. Инфодоландырыжылық тузағына түшмемек үшін нелер япмақ керек? Біріншіден, курсның программасымен таныш олыңыз. Тавсилатлыжа сізге нелер огретілежегіні біліңіз. Екіншіден, блогерның кім екенлігіні араштырыңыз. Дүлбер аятның себепчісі өзі екенмі деген суалге жауап қыдырыңыз. Мұстақыл бір сайфелерде бұл курс хақында пайлашылған пікірлерні оқыңыз. Весиқаларны тешкіріңіз. Аңлашма түзу, диплом беру ве параның кері төлінув ихтималлары хақында малюмат істеңіз. Бұл суалерге жауап алмақта шарттыр. Инфодоландырыжылармен бағлы мисаллер білесіңіз бі? Бұл видеоға лайк қойыңыз ве пайлашыңыз.